Ukrayna, Kız Jibek jырында. Араб ғалымы Әл-Масуди 10 ғасырда Кузакна деп аталған халықтың Урум еліндегі Мәсна қаласына кемемен барып жүргенін, әрі оларды Русия деп те атағанын жазады. Бұл дерек ежелгі замандағы түркі жұрттарының Қара теңіз маңындағы халықтармен тығыз байланыста болғанын аңғартады. Ресей тарихын алғаш жүйелеп жазған ғалымдардың бірі Нем Карамырза Ресей мемлекеті тарихының 5 томында Сэм Соловьевтің Мустафа Царевич туралы хикаясына сілтеме жасап, 1444 жылы Рязань маңындағы қазақтардың Мәскеу мен Рязандықтарға көмекке келіп, татар князі Мустафаға қарсы шыққаны туралы дерек келтіреді. Осы оқиғаны сипаттай отырып, Карамырза Днепр, яғни Өзей өзенінің бойында, Киевтің жанында өмір сүрген торы мен бөренді тайпаларының шеркеш атанғанын және козактар да солай аталғанын атап өтеді. Бұған қоса ол жылнамаларда Каспий мен Қара теңіздің арасын мекендеген Косок халқы туралы айтылады. Византия императоры Константин Багринародныйдың жазбаларында аталатын Казакия мемлекеті де дәл осы өңірде болған. Тарихи деректер бойынша, сол кездерде осетиндер шеркеш тайпасын Қасақ деп атаған. Қазақтың әйгілі Қыз Жібек жырындағы Төлеген Жағалбайлы руының ұлы. Бұл рудың түп мекені Қара теңіз жағалауы, яғни қазіргі Украина аумағында болғаны көпшілікке беймәлім. Кеңестік кезеңде Қазақстан тарихы мен мәдениеті тұтас түрде емес, тек қазақ КСР-інің шеңберінде ғана қарастырылып, көптеген маңызды деректер назардан тыс қалды. Зерттеулер саяси бақылауға ұшырап, идеологиялық шектеулердің құрсауында болды. Міне, сондықтан Мұхтар Әуезов Қыз Жібек жырындағы Қара теңізді Каспий теңізі деп түсіндірген. Алайда, Қазан қаласында басылып шыққан Жүсіпбек Қожа Шайхисламов жинақтаған жыр нұсқасында Төлегеннің Мекке жолындағы 7 тылсым дарияның бәрі Қара теңізге құяды деп анық айтылып, ол сол теңіз жағалауында орналасқан 100 Жағалбайлы елінің Базарбай деген байдың баласы деп суреттеледі. Бүгінде Қара теңізге құятын кейбір өзендердің атауы Украина аумағында әлі күнге дейін сақталған. Мысалы, Қызыл Ермек, Жасыл Ермек және Камышуя. Сондай-ақ, қазіргі Николаев өңірінде бұрын Сарқамыс атты ауыл болған. Ол 1846 жылы Днепропетровск деп өзгертілген. Бұл атаудың Қыз Жібек жырында бұлақ аты ретінде кездесуі ойлы оқырманға терең ой саларлық жайт. Бүгінгі Украина аумағында орналасқан Олешковский Пески атты шөл дала атауы да қызықты. Бұл атау, көне замандардағы Алашки деген ауылмен байланыстырылып, Генуялық Казария тұсында Илесі деп те аталған. 1771 жылы Крым ханының рұқсатымен Запорождық казактар осы Олешки өңірінде көш атаманының басшылығымен әскери қоныс сеч құрады. Қара теңізге құятын ең ірі өзен, қазіргі Днепр, ертедегі түркі тілінде оны өзен деп атаған. Ұндар оны бар, яғни кең бай десе, скиф сақтар бару немесе афару, гректер оарус, ал кельттер дөңіспір деген. Осы өзеннің бойындағы ежелгі скиф жерінде гот тайпалары да өмір сүрген. Днепрдің Қара теңізге құяр сағасында 10 ғасыр мен 19 ғасырлар аралығында 9 жолдың торабында жатқан маңызды өткелдер болған. Бұл өткелдер арқылы Қырым түбегін айнала Асау теңізі, Дон мен Еділ арқылы Каспийге, әрі қарай Меккеге дейін жеткен сауда және сапар жолдары тартылған.